Астана клубы халықаралық пікірталас алаңы 5-ші бас қосуын өткізеді. Әлемнің 50-ге жоқ сақа саясаткер мен Еуразияның әйгілі зиялыларын халықаралық қатынастар саласындағы үздік мамандарды бір жерге тоғыстыратын кезекті кездесу Қазақстанның бас қаласында қарашаның 11-12 аралығында өтетін болады. Форумда қандай мәселелер талқыға салынды, нендей нәтижелер күтіледі, жалпы 5 жыл бойы өткізіп келе жатқан форумның жұмысы жайлы бүгін бас тақырыпты айтатын боламыз өздеріңізбен бірге. Әдеттегідей Мирамгүл Мәдәлі және бүгін біздің студиямыздың қонағы әлемдік экономика және саясат институтының сарапшысы Жұмабек Сарабек. Қош келіпсіз студиямызға, Жұмабек. Кешкі көңіл күйіңіз қалай? Бәрі жақсы ма? Форумға дайындық қалай қазір? Кофе ішіп бәрі жақсы. Тамаша. Онда бүгінгі негізгі мәселені талқылауға өтсек, қарашаның 11-12 аралығында өтетін форум, иә? Менің білуімше, бұл форум 5 жыл қатарынан өткізіліп келе жатыр. Биылғы тақырыбы қандай болмақ және әлемнің қанша елінен қатысады деп күтіліп отыр қазір? Меніңше, ең алдымен жалпы Астана клуб деген біздің көрермендердің, сіздердің көрермендеріңіздің басым бөлігіне таныс болмауы мүмкін, сондықтан қысқаша жақсы айта кеткен дұрыс. Астана клуб деген сол халықаралық пікірталас алаңы, яғни жыл сайын Астана қаласында, Нұр Сұлтан қаласында әлемнің үздік саясаттанушылары, халықаралық қатынастар бойынша мамандар, геосаясат бойынша мамандар, оған қоса әртүрлі мемлекеттердің саяси элитасының өкілдері, яғни бұрынғы премьер-министрлер, қазір қызметтегі үкімет басшылары, сыртқы істер министрі, бұрынғы президенттер барлығы осы Астана қаласында жиналып, бүгінгі таңдағы ең өзекті геосаяси мәселелерді талқылайды. Және соңғы уақытта біз байқап отырмыз, әлемде жалпы қақтығыс геосаяси текетірестің деңгейі өсіп келеді. Оны қарапайым тілмен айтсақ, экономикалық соғыстар өрбіп отыр. Қытай мен бүгінде ақш арасындағы үлкен бір қақтығыс туындауда, одан бөлек ресейге санкциялар енгізілуде. Оның барлығы қарапайым адамдар одан алшақ болса да, дегенмен де олардың күнделікті өміріне әсер етуде. Доллар бағасының өзгеруі ол тікелей геосаясаттың бір әсері деп айтсақ болады. Сондықтан осы мәселелердің барлығын біз талқылауымыз керек. Біз оны түсінуіміз керек, әрқалай жағдай қалай дамиды, біз неге дайын болуымыз керек ол біріншіден. Екіншіден, осы болып жатқан процестерге біздің Қазақстанның өзінің бір көзқарасымыз бар, және біз осы көзқарасымызды біздің әріптестерімізге жеткізуіміз керек. Осы мақсатта Астана клубы өзінің қызметін жалғастырып келеді. 2015 жылдан бастап биыл кішкене мерейтой, 5-ші отырыс, және осы 5-ші отырыстың басты тақырыбы ол үлкен Еуразиядағы ынтымақтастың жаңа архитектурасы. Яғни біз осы әрине қақтығыстар бар, біз әркімнің мүддесін түсінеміз, бірақ уақыт өте келе біз бәрін біріктіретін күн тәртібін, бәріне ортақ бір идеяны ұсынғымыз келеді. Яғни біз кез келген қақтығыс ерте ме кеш пе бір келіссөздермен аяқталады. Ол түсінікті. Сондықтан барынша осы келіссөздерді біз жақындатуға тырысамыз. Түсінікті. Қанша мемлекеттен қатысқалы отыр биыл сарапшылар? Биыл 30-ға жоқ мемлекеттен 50-ден астам қатысушы осы Астана клуб пікірталас алаңына келіп жұмыс жасайды. Сондықтан оны әрі қарай тікелей бақылауға болады. Біздің сайтымыз бар, одан бөлек бұқаралық құралдарында ақпарат беріледі. Сондықтан қараңыздар, көріңіздер. Түсінікті. Енді қараңызшы, жаңа өзіңіз айтып отырсыз, бірнеше мемлекеттен келеді, сарапшылар келеді, талқыланады ортақ мәселелер, ол өте жақсы, иә? Бірақ байқасаңыз, көбінде мынау тіпті Америка Құрама Штаттарында, Ресейде болатын осындай үлкен форумдар белгілі бір нәтижелерге қол жеткізбейді. Тек талқылау күйінде ғана, әркім өз пікірін айтып кету деңгейінде ғана қалып жатады. Сіздердің өз тәжірибелеріңізде мына биыл 5-ші рет өткізілейін деп отырған форум, осы уақытқа дейін 4 жылдың ішінде қандай да бір нәтижелерге қол жеткізді ма? Мысалы, екі немесе үш жақты келісім шарт деген сияқты, болмаса өзара келіссөздер деген сияқты, ең болмаса. Қандай нәтижелер? Өте жақсы сұрақ.
Ең алдымен Астана клуб ол халықаралық ұйым емес. Яғни біздің белгілі бір хатшылығымыз немесе бір бекітілген құрылымдық жүйеміз жоқ. Біз пікірталас алаңымыз. Және бұл ретте қарапайым халықаралық ұйымдарға қолданылатын қандай бір критерийлерді Астана клубқа қолдану ақталмайды. Яғни біз пікірталас алаңымыз, сол біріншіден. Екіншіден, бұл жердегі басты біздің өндіріп жатқан тауарымыз ол интеллектуалдық тауар. Яғни бұл жердегі ең басты акцент қойылатын нәрсе ол пікір алмасулар. Және айта кететін нәрсе, Астана клуб отырыстары Chatham House ережелері бойынша өткізіледі. Ол не? Chatham House ережелері дегеніміз клубта талқыланатын нәрселерді ешкім бөліспейді. Яғни ол жабық күйде өтеді. Сондықтан клуб аясында біз бір еркін пікір алмасу үшін барлық жағдай жасалған. Және бұл ретте біз ең бір инсайт, нағыз инсайттар, яғни ең өзекті мәселелерді ашық талқылаймыз. Және ол бізге қолға түскен ақпаратты кейін осы Қазақстанның, мысалы біз 2020 жылы бізді не күтуде деген сұраққа жауап беру үшін көптеген аналитикалық сараптамалық материалдарды дайындаймыз. Осы материалдарды да пайдаланамыз. Ол біріншіден, екіншіден біз жалпы Қазақстанның осы халықаралық аренадағы бір белсенді ойыншы ретінде, яғни өзінің бір конструктивті күн тәртібі бар, өзінің бір ұсыныстары бар ойыншы ретінде көрсетеміз. Яғни ол Қазақстанның soft power дейді, жұмсақ күшінің бір көрінісі ретінде. Үшіншіден, Астана клуб отырыстарына әр жылғы отырыстарына біздің үкімет мүшелері келеді, әртүрлі министрлер, және олар осы Астана клуб аясында Қазақстанның әртүрлі инвестициялық мүмкіндіктеріне хабар беріп бір презентациялар жасайды. Яғни ол белгілі бір деңгейде біз инвестиция тартуға да өз үлесімізді қосуға тырысудамыз. Сондықтан жалпы айта келе бұл жердегі басты тауар ол интеллектуалдық тауар. Яғни біз бұл жердегі пікір саласының пікір алмасудың сапасына мән бересіздер. Ол пікір таластың негізінде жаңағы болатын келісімдерге емес. Иә, және осыдан сіз айтып кеттіңіз, Ресейде де бар бұндай форумдар, ақш та да бар. Әрине жалпы әлемде күн сайын мысалы бір миллиондаған конференция өтетін шығар. Және ол әрбір конференция қандай бір нақты құжатқа қол қоюмен аяқталмайды. Конференциядағы басты мақсат ол бізге қонаққа келген біздің қатысушыларымызға біз өзіміздің көзқарасымызды түсіндіруіміз керек. Және біздің идеяларымызға сендіру осы мақсат бізде. Түсінікті. Астана клубының негізгі демеушісі кім? Астана клубының басты демеушісі ол тұңғыш президент қоры және әлемдік экономика және саясат институты осы басты ұйымдастырушы ретінде. Осы тұңғыш Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы қорының қолдауы негізінде осы форумдар ұйымдастырылады. Жақсы. Ал енді халықаралық деңгейдегі сарапшыларды өздеріңіз таңдап шақырасыздар ма? Және әлде ол кісілердің де тарапынан белгілі бір деңгейде, енді 4 жыл өтіп жатыр ғой, бәрібір қандай да бір қызығушылық бар ма? Әрине, көптеген қатысушылар олар өз еркімен, яғни қандай да бір оларға ақша төленбейді. Яғни олар өз клубтың жұмысына мүдделігімен, яғни қызығушылығының негізінде келіп қатысады. Одан бөлек, мысалға биылғы қатысушылардың арасында өте беделді азаматтар бар. Мысалға Джекоб Френкель мырза, ол бұрынғы Израильдің ұлттық банкының басшысы, қазір JP Morgan банкының төрағаларының бірі. Одан бөлек, мысалға, Иранның сыртқы істер министрі қатысады деп күтілуде. Одан бөлек, Нобель сыйлығының лауреаты Мухаммед Аль-Барадей, бұрынғы МАГАТЭ ұйымының басшысы, және Ауғанстан, мысалға, президенті Карзай мырза. Сол сияқты көптеген, мысалға, жалпы 9 мемлекет басшысы және 10-ға жуық үкімет басшылары келіп қатысады деп күтілуде. Жақсы, енді форумда талқыланатын тағы да бір тақырып көп полярлы Евразия тұрақты қақтығыстар кеңістігі деп аталады. Бұл жерде қандай сұрақтар көтерілетін болады? Біріншіден тақырып түсіндіріп кетейік. Көп полярлы Евразия дегеніміз не?
жалпы көп полярлы деген түсінік, менше халықаралық қатынастар айналыспайтын азаматтар үшін бір түсініксіз болуы мүмкін. Қысқаша айта кетсек, 90-шы жылдардан кейін кеңес үкіметі құлады және халықаралық қатынастарда батыс мемлекеттері басты рөл ойнай бастады. Яғни тіпті кезінде Фрэнсис Фукуяманың кітабы шықты, тарих осымен аяқталды. Енді әлем, барлық әлем тек қана либералды демократия бағытында дамиды және осы либералды халықаралық жүйенің негізі ол Америка Құрама Штаттары және басқа да басым мемлекеттері. Бірақ 30 жыл өткеннен кейін біз байқап отырмыз, ешқандай бір полярлы, яғни батыс басшылық еткен қандай бір жүйе құрылған жоқ. Одан бөлек қазір мүлдем басқа ойыншы, яғни шығыстан бір жаңа ойыншы пайда болды. Ол экономикалық супердержава, ол Қытай. Ол Қытай қазір экономикалық пәрмені бойынша, экономикалық әлеуеті бойынша ақшыға жақындап келе жатыр және алдағы бірнеше 10 жылдықта озып кетуі мүмкін. Біріншіден, екіншіден мысалға Ресей қазір ойынға қайта оралуда. Кеңес үкіметі құлағаннан кейін көп сөйледі, Ресей болды, осымен Ресейдің шаруасы бітті, енді Ресей жоқ, Ресей дағдарыстан шықты. Әрине, экономикасында көптеген проблемалар бар, дегенмен де Ресей бүгінгі таңда өзінің бір әлемдік держава ретінде қайта көрсетіп отыр. Мысалға, таяу шығыстағы операцияларына салынады. Сондықтан одан бөлек қазір Индия сияқты, Түркия сияқты, Жапония сияқты аймақтық державалар пайда болып жатыр. Яғни бір орталықтан басқаратын жүйе қалыптасқан жоқ, және жүйе, халықаралық жүйе, ол көп полярлы жүйеге айналып келе жатыр. Сондықтан өз кезегінде көп полярлы жүйе, яғни ойыншылардың осы саны өсіп келеді. Өз кезегінде ойыншылардың саны өскен сайын қандай бір ортақ ережелерді қамтамасыз ету қиынға түсуде. Яғни өз кезегінде осы державалардың арасында тиісінше қақтығыстарды көбейіп келеді. Сондықтан Еуразия аймағы бүгінгі таңда бір жаңа қақтығыстардың алаңына айналу қаупі туындап отыр. Осы мәселелер талқыланатын болады. Бұл жерде менің түсінгенім бойынша енді Қазақстанның негізгі саясаты ол осы сіз айтып өткен саяси ойыншылардың бір ортақ шешімге келетін, мүмкін ортақ пікірталас жасай алатын алаңына айналу. Солай ғой? Менше біз өзіміздің мүмкіндіктерімізді нақты түсінуіміз керек, яғни біз бүкіл әлемдегі бір ең басты мәмілеге ретінде менше оған біз ұмтылып отқан жоқпыз. Себебі ол біріншіден қиын, екіншіден ол көптеген ресурстарды қажет етеді, үшіншіден мысалға Америка мен Ресей егер бір-бірімен сөйлесетін болса, ол Қазақстанды қажет етпейді. Шын қару керек жағдайға. Дегенмен де біз өзіміздің, яғни біздің мүдделерімізге тікелей қатысы бар қандай қақтығыстарды немесе аймақтық мәселелерді шешуге атсаласамыз. Мысалға Иранның айналасындағы мәселе, Иранның ядролық бағдарламасы бойынша мәселе. Иран неліктен бізге маңызды? Мысалға, егер Иранға қатысты қандай бір соғыс қимылдар басталып кетсе, ол тікелей Қазақстанға әсер етеді. Яғни Иран біздің Каспий теңізі бойынша көршіміз. Одан бөлек Иран әлемдік мұнай нарығындағы ойыншылардың бірі. Сондықтан біз таяу шығыстағы тұрақтылыққа өте мүдделіміз. Сондықтан біз осы мәселелерді талқылаймыз. Яғни бұл жерде Астана клуб алаңында біз әлемдегі барлық мәселелерді талқыламаймыз, тек бізге қызықты, бізге мүдделі мәселелерді талқылаймыз және осы мәселелер бойынша ең басты нәрсе біз осы әлемнің үздік мамандарынан олар не ойлайды, осы біздің толғандыратын мәселелер бойынша олардың пікірлері қандай, олардың аргументациясы қандай, қандай аргументтер айтады. Осы тұрғыда біз жұмыс жасаймыз және қайталап айтам, біз сыртқы саяси мақсаттар тұрғысынан реалист болуымыз керек және біз өз мүмкіндіктерімізді шын нақты бағалаймыз керек. Нақты бағалай білуіміз қажет дейсіз ғой. Жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, қазір мынау әсіресе экономикалық қақтығыстар өте жиі орын алып отыр және үлкен бір проблема туындатып отырған негізгі мәселелердің бірі, әсіресе оның ішінде мынау ақш пен соңғы уақытта Қытай арасындағы экономикалық қақтығыстар. Дәл осы ақш пен Қытай арасындағы қақтығыс, енді Қытай өзіміздің көршіміз, үлкен держава, біз үшін біздің экономикамызға қаншалықты әсерін тигізуі мүмкін? Өте жақсы сұрақ. Ең алдымен Қытай мен ақш арасында сауда соғысы
бүгінгі таңда екі елдіңде екі ал әлемдегі ең ірі екі экономика. Соғыс, экономика соғыс екі елдің экономикасына да зардабын тегізіп отыр. Яғни экономиканың өсу қарқына бәсеңдеп келеді. Мысалы, Қытай осы 2019 жылғы 3-ші кварталды алсақ, 92 жылдан бері ең төменгі көрсеткіштерді байқап отырмыз Қытай экономика. Яғни экономиканың даму бәсеңдеп келеді. Өз кезегінде Қытай сияқты ірі ойыншы бәсеңдесе, қандай бір экономикалық мини дағдарысқа ұшыраса, ол барлық экономика зардап шегеді. Себебі біз Қытай біздің ірі сауда серіктесіміз, біріншіден. Екіншіден, Қытай біздің инвесторларымыз, ірі инвесторлардың бірі. Сондықтан Қытай экономикасына қандай бір қауіп қатерлер, егер орын алатын болса, ол міндетті түрде Қазақстан экономикасына әсер етеді. Кері әсерін тегізеді, оны біз қалаймыз ба, қаламаймыз ба. Өйткені біз әлемдік экономика жағдайында өмір сүреміз. Сондықтан бір экономика болған мәселе міндетті түрде келесі экономикалы өзінің әсерін тегізеді. Керісінше, мысалы, кейбір бизнесмендердің пікірінен сүйенетін болсақ, ол кісілердің пікірінше, мысалы, бұл бизнес тұрғысынан Қазақстан экономикасы үшін тиімді болуы мүмкін. Қазақстан бизнесі үшін ақш пен Қытай арасындағы осындай қақтығыстың экономикалық болуы, оның ішінде жаңа өзіңіз айтқандай Қытай экономикасының кері кетуі біздің бизнеске сәлде болса жол ашады, мүмкіндік ашады деген. Келісесіз бе осы мәселемен? Әрине, кез келген менше бұл жалпы бір өмірлік философия менше ретінде ұстану керек. Кез келген бағдарыстың артынан біз мүмкіндік көруіміз керек. Сондықтан Қытай экономикасы жағдайында да, мысалға, Қытай мен Америка арасындағы сауда соғысы оның бір нәтижесі ретінде біз Қытай нарығынан америкалық ойыншылардың кетуін айтсақ болады. Мысалы, әсіресе ауыл шаруашылық саласында Қытай, мысалға, ол Американың салған санкцияларына қарсы өзінің санкциялар енгізіп жатыр. Және америкалық ауыл шаруашылық өнімдері Қытайға кіре алмайды қазіргі таңда. Белгілі бір әртүрлі позициялар бойынша. Мысалы, сояны айтсақ болады. Және осы босаған нишаларды қазақстандық ойыншылар, әрине, біз осы жерде мүмкіндікті пайдалана аламыз. Бірақ, әрине, осы жерде қыруар жұмыс керек, себебі Қытай нарығына кіру оңай емес. Қытай өзінің нарығын өте қатты қорғайды, әсіресе ауыл шаруашылығы бойынша. Және бұл бағытта тек біз ғана жұмыс істеп отқан жоқпыз. Бұл жерде Ресей де өз осы мүмкіндікті пайдаланып қалғысы келеді. Басқа да ауыл шаруашылық тауарларын өндіретін мемлекеттер осы Қытай мен ақш арасындағы қақтығысты өз мүддесіне пайдаланғысы келеді. Сондықтан әрине ондай мүмкіндіктер бар. Және бұл ретте ұлттық экономика министрлігі белсенді жұмыс атқару керек. Жақсы, енді мынау Астана клубының мүшесі ретінде, иә, осы клубтың қызметін реттеуші маман ретінде өзіңізден сұрағым келіп отыр. Мынау алдыңғы өткен 4 форумнан осы форумның ерекшелігі, айырмашылығы, болмаса күтілетін нәтиженің бір айырмашылығы жайында айтып қорытындылай кетсеңіз. Ең басты айырмашылықтарының бірі ол жаңа айтып кеткендей тақырып. Яғни бұл жолы біз салыстырмалы түрде ауқымды тақырыпты қамтуға тырысудамыз. Біріншіден, екіншіден қатысушылардың деңгейі өсіп келеді жыл санап. Үшіншіден, біз осы 5-ші отырысқа арнап Еуразия мемлекеттеріне арналған 2020 жылы Еуразия мемлекеттері қарамаға бетпе-бет келетін қауіп қатерлер рейтингісін дайындадық. Яғни 2020 жылы Евразия мемлекеттері қандай риск, қандай қауіп қатерлермен кезігеді. Осы бойынша арнайы біз сараптама дайындадық. Және осы 11-ші, 12-ші қараша күндері біз жариялайтын боламыз. Оны барлық көрермендер ашып қараса болады. Және тағы бір күтіліп отырған нәтиже ол осы форум барысында айтылатын инициативалар, қандай бір жаңа идеялар айтылады. Және форумға елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қатысады деп күтілуде. Сол қатысушы тарапынан белгілі бір идеялар айтылуы мүмкін. Сондықтан нәтижелер менше
12-ші қараша күні біз қайта кездесейік, сол кезде біз нәтижені айттық. Жақсы, келістік онда. Көп рахмет, істеріңізге оң нәтиже тіледім. Себебі өзіңіз айтып өткендей, сіздерді талқыланып жатқан әрбір идея ол халықтың қарапайым тұрмысына әсер етеді. Біз сол әсер оң болса. Тікелей немесе жарнама. Сол әсер оң болсын дейміз біз. Рахмет. Ардақтағайын, өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.